Сәлем достар, менің есімім Бағдәулет. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгінгі өтетін сабағымыз ол автоматтандыру және ол автоматтандыру деген не екенін өтетін боламыз. Кішігірім одан бөлек NAD-мен танысып, соны үйренетін боламыз. Ендеше сабағымызға кеттік. Мен сіздерге арнап бір презентация дайындап қойдым. Кішігірім не екенін көрсету үшін. Автоматтандыру дегеніміз не? Яғни бұрын қолмен жасалатын жұмыстарды автоматтандыру, ол өте қарапайым термин, түсінікті деп ойлаймын. Яғни сіздер бұрын имейлді почталарға адамдарға қолмен жіберетін болсаңыздар, қазір оны бір қандай да бір компьютермен жасауға болады. Одан бөлек деректерді қолмен кестеге енгізу, мысалы Google Sheets'қа, Excelға кіргізу деген сияқты. Хабарламаларды жіберу, мысалға да кнопканы басып жіберіп отыру. Немесе тағы да сол секілді. Және ол жерде қате кетіп қалса, оны сен қайттан жасайсың. Ал автоматтандыру қазіргі таңда бізде өте көп платформалар бар, құралдар бар. Мысалға бүгінгі өтетіміз ол NAD-ден болады, бірақ одан бөлек мысалға Zapier деген бар, одан бөлек тағы make.com деген бар, одан бөлек қаншама мысалға Cloud қолдансаңыздар болады. Егер Cloud-тан кішігірім жақсы болсаңыздар, алдағы видеоларда мен сізге қалай Cloud арқылы автоматтандыруды үйрететін боламын, бірақ біз бүгін NAD-ге көбірек көңіл бөлетін боламыз. Бәрін өзі орындайды. 24/7 дейді. Мысалға 24/7 дегеніміз сіздер жасайсыздар, интернетке салып қоясыздар, ол өзінің серверін қолданып, сіздер ұйықтап жатсаңыз да ол жасай береді. Яғни қате болса сіздерге автомат түрде сообщение келеді. Не автоматтандыруға болады? Уже мен айтып өттім. Имейл деректерді синхрондау және AI интеграция. Ең танымал автоматтандырулардың бірі, автоматизациялардың бірі ол AI интеграция, яғни жасанды интеллекттермен осындай қосын біріктіру, былай айтқанда интеграция жасау. Енді келесі неге өтейік, концептке өтейік. Ол NAD дегеніміз не? NAD деген ол, мысалға мен сіздерге сайтын ашып көрсетейін. NAD workflows емес, NAD.io. Бұл өте танымал қазіргі таңда болып жатқан платформа, бірақ былтыр және алдыңғы жылдар өте танымал болды десем болады. Өте көп адам үйренді, біз бүгін осыны үйренетін деп жатырық. Бұл сабақ абсолютно тегін болады, ешқандай несі жоқ. Кейбіреулер бұны сатып жатыр, бірақ енді сіздер үшін барлығын мен тегін беруге дайын. Так. Осы жерде бағасын көрсетсем болады. Оның құны бізде негізі $20 басталады. Атак ай сайын төлеймін десеңіздер, жылына бірден емес, $24 болады. Және 14 күн бізде тегін, қателеспесем, несі бар? Подпискасы бар, тегін береді. 14 күн деп жазылған ба? Жазылмаған сияқты, бірақ 14 күн екен мен білем. Қателеспесем 14 күн болу керек. Так, NAD автоматтандыру платформасы ашық код, яғни бұл open source. Егер өздеріңіз қаласаңыздар, бұны өздеріңіздің машиналарыңызда, яғни машина дегенде компьютерлеріңізге орнатып алсаңыздар болады, одан кейін оны қолдансаңыздар болады. Бірақ мен оны ұсынбаймын. Осы жерден сатып алсаң дұрыс, болмаса білмеймін, басқа да серверларға кіріп енгізсеңіз болады, бірақ ол не стоит да, пока что. Бастапқы үйренетіндерге ол сатып алған дұрыс. Яғни балама құралдары ол Zapier, Make, Active Pieces, сосын тағы да PipeDream деген мүлде қолданып көрмеген. Так, не үшін NAD-ден айтып жатырмын ғой, өйткені бізде бастапқыға тегін не береді, ұсыныс береді, соны сол арқылы біз үйреніп алсақ болады. Так, енді осы NAD-ның ішінде Node деген зат болады. Node деген затқа өтпей жатып, кәне менімен бірге NAD-ден бір аккаунт ашайық. Мен сіздерге қазір басқа аккаунттан кірейін. Мен анан жауыз жеріне кешірім сұраймын. Так, біз тіркелейік. Біз мынау подписканы алатын боламыз. Бұл бізге 2100 қателеспесем, жоқ, 2500 executions береді. Executions деген, яғни 2500 рет сіздер не жасай аласыздар. Мен қазір аккаунтым почтамды жазып алайын, мен почтам. Так, не ұмытып қалдым почтамды өзім өткен. Так, маған код келеді деді. Почталарыңызды ашарсыздар осылай.
код келу керек. Күтейік. Келді. Көшіріп аламыз. Және мұнда қоямыз, Submit басамыз. Өз жерде осында өздеріңіз аттарыңызды жазасыздар. Сонымен Бақдәулетті жазайын. Паспорт өздеріңіз білесіздер. Мен өзім паспортын жазамын, өзімнің паролімді жазамын. Аккаунттың аты Бақдәулет деп қоя салайық. Өйткені мына TikTok-тың почтасы. Жарайды, басқаша жазайық. YT деп жазайық. YouTube деген мағынаны. Бастайық. 14 күнге мысалға бізде трейл басталды уже. Жоқ, керек емес. Енді бір жаман жері, бұл осында бір баг, қателеспесем. Осында тұрып қалады. Мысалы, осы жерде бір форма шығады, соған жауап беріңіз, анау мынау деген сияқты. Одан қалай құтыламыз? Бұны басып шығып кетеміз де, қайтадан sign in басып саламыз болды. Сол кезде жаңағы парольді жазып қайтадан кіресіздер өздеріңіз. Уже қарсаңыздар, менде уже instance ашылды. Яғни мен өзім аккаунтым ашылды. Күту керек кішкене. Жоқ. Қазір қайттан кірейік. Осы жерде Open Instance кнопка ашылу керек, бізде ашылмай жатыр. In progress деп тұр. Күтейік кішкене, одан кейін мен сіздерге көрсетіп боламын. Барлықтарыңыз көріп отқандай, менде уже ашылды. Open Instance батырма шықты, кнопка шықты, басамыз. Сіздер сол кезде сіздердің аккаунттарыңызға кіретін боласыздар. Біз айтамыз, бізге демо керек па дейді. Егер сіздер демо керек болса басасыздар, біз жоқ, демо керек емес. Осы жерде мысалы көріп тұрғандарыңыздай екі түрі бар, яғни жасанды интеллект бар. Шындай искусственный интеллектпен нерге өзімізге керек затты айтып, ол бастапқы нені жасап береді, прототипті жасап береді, одан кейін ары қарай өздеріңіз құрастырып кетсеңіздер болады. Өте пайдалы, бірақ біз бүгінгі видео ол үйрену мақсатында болғандықтан біз бәрін нөлден бастаймыз. Енді біз өзіміздің үшінші слайдқа көшейік. Ол note деген не? Note деген ағылшын тіліндегі сөз. Оны қазақша аударсаң түйін болып кетеді. Ол үшін біз оны айтпай ақ қояйық, түйін деп. Лучше note деп айта берейік. Яғни оның қызметтері ол connection, яғни екі ноттың арасында ол сілтеме қойып отырады, яғни оларды бір-бірімен байланыстырып отырады. Үшіншісі ол триггер, яғни ол жұмысты бастай алады. Webhook, schedule, тағы да не бар ретінде қолдансаңыздар болады. Input дейді, яғни ол жерден сіздерге информация кіреді, дата кіреді, және ол жерден дата шығады. Output деген мысалы мына жақта тұр. Одан бөлек settings деген әр ноуттың өзінің ішінде настройкасы бар. Соны өздеріңіз кіріп реттеп отырсаңыздар болады, ішінде қалаған нелеріңізге байланысты. Қазір көрсетіп боламын. Мысалға, мұнда бір ноутты алып көрейік. Ол trigger manually деген. Яғни бұл не деген сөз? Сіздер әр мына кнопканы басқан сайын, яғни осы іске қосылатын болады. Егер мына жақта бір қандай да бір екінші ноут болса, білмеймін. Мысалға, мынандай edit fields set деген ноут болатын болса, мұнан басқан кезде, ол мынаны орындайды. Қазір мысалы мынаны орындады. Бірақ бұның ішінде дым жоқ. Сонда да ол орындай береді. Мен сол үшін осыны таңдадым да. Так, келесі ноут дегенді кішігірім қарап өттік. Алдағы уақытта да біз кәдімгі нені бір автоматизацияны жасайтын боламыз. Сол кезде сіздер толығырақ түсінетін боласыздар. Маңызды ноут түрлері дейді. Яғни ол біріншісі schedule. Белгілі уақытта іске қосылады. Күн сайын, сағат сайын қосылады. Мысалы ол күн сайын, сағат сайын қосылады. Өздеріңіз таңдайсыздар. Қай уақытта екен, қанша рет қосылады, өздеріңіз қалағанша жасай аласыздар. Одан кейін webhook деп аталады. Бұл біреулер webhook дейді. Webhook екеуі бір. Сыртқы сигналмен іске қосылады, яғни сырттан бір сигнал келеді, сон ол іске қосылады.
былай айтқанда бұл веб-хук не үшін керек? Приложениелер бір-бірімен сөйлесу үшін керек та, бір андай типа рация сияқты, телефон сияқты олардың. Осы жақ информацияды қабылдайды және веб-хуктың екінші түрі бар, ол жібереді. Так, email trigger дейді. Так, бұл бізге қатты керек емес, бірақ бұл не только email trigger, бұл жерде Google Sheets болуы мүмкін триггер. Кез келген бір приложениенің өзінің триггері болады. Ол типа webhook да. Яғни кез келген информацияларды, сигналдарды қабылдайды. Одан кейін if node деген бар. If node деген ол түсінікті деп ойлаймын, иә. Мысалға былай түсінсек болады. Мысалға, егер алма 5 килограмм болса, мынау орындалады, алма 2 килограмм болса, мынау орындалады деген сияқты. Яғни информацияны өздеріңіз белгілейсіздер. Егер мынау болса, мынау болады деген секілді. Негізі ол switch nodeға келеді көбінесе. Мен шатасып кеттім. Бірақ if node'да ол true false деген болады, яғни шын жалған. Яғни 100-ден үлкен болса, мынау орындалады, 100-ден кіші болса, мынау деген сияқты. Қалған уақыттың бәрінде мынау. Ал switch node деген жаңағыдай. Мысалы, кейс 1, кейс 2, кейс 3 деп тұр. Яғни, егер мынау жағдай орындалса, мына жолмен жүресің, екінші жағдай орындалса, екінші жолмен жүресің деген секілді. Сондай логикаларды реттейді. Merge node деген бар, ол біріктіреді, қосады. Мысалға айталық, екі жақтан, екі каналдан бір данныйлар келді, соны ол біріктіреді. Қазір алдағы уақытта, егер осы merge node'ды қолданып жатсақ, сіздер көре аласыздар қалай қолданатынын. Және action nodes деген бар, олар HTTP request деп айтады. Яғни кез келген API-ға сұраныс жібере аламыз. Яғни қандай да бір серверге біз запрос жібере аламыз. Мысалға біз білмеймін, Facebook-тікіне жібере аламыз, кез келген мысалға басқа да Telegram-ға жібере аламыз, мысалға NADN-ге жібере аламыз, кез келген приложениеға, платформаға өздерін егер болса жібере аламыз, жіберуге рұқсат болса. Set edit fields дейді. Edit fields деген мен сіздерге көрсеттім, ол мынау. Edit fields деген ол жерде өздеріңіз жазып қоясыздар, бірдеңе configuration деп айтады ағылшында. Өздеріңіз бір деректерді енгізіп қоясыздар да, сол бойынша жұмыс жасайсыздар. Бұл как будто бір заметки сияқты жүреді. Сосын code node деген бар. Ол ішінде код жазасыздар. Яғни қандай да бір ноудтар, олар болмайды да. Ондай нод жоқ ол жерде. Или болмаса ол нодты жасау үшін сіздер бір 10 түйін жасауларыңыз керек, 10 нод жасауыңыз керек. И оны бір-ақ нәрсемен, бір нодпен жасауға болатын болса, код жазу арқылы. Бір Python код па, Java мен ба жазсаңыздар, болатын болса, соны қолдансаңыздар болады. Жалпы, егер сіздер логикасын түсініп тұрсаңыздар, код жазудың қатты қажеті жоқ. Қазір ChatGPT бар, басқа да кез келген жасанды интеллектке, код жаза алатын жасанды интеллектке айтыңыздар. Cloud бар, Gemini бар, маған осындай Python код жазып бер, болмаса Java-да жазып бер. Осындай логиканы орындау керек. Мен NADN-де бір автоматизация жасап жатырмын. Яғни менің инпутым мынандай, маған аутпут мынандай болу керек десең, ол өзі жазып береді. Кейін дебаг жасайсыздар өздеріңіз, қате болса скриншоттап жібересіздер. Мында айтады, яғни NADN-де ол 50-ден астам нод, дайын нодтар бар. Яғни Google Sheets бар, Telegram-дікі, OpenAI-дікі, Slack бәрінікі бар. Жоқ болса, ол жаңағы HTTP request-тен қолданатын боламыз. Келесі JSON дегеніміз не? JSON деп айтады біреулер, мен өзім JSON деп айтамын. Кейбіреулер JSON деп айтады. Разница жоқ. Бұл егер ашып жазатын болсақ, JavaScript Object Notation деген мағынаны білдіреді. Яғни деректердің жазылуының жалпы стандартты түрі. Яғни NADN-де барлық деректер осы форматта жазылады. Яғни сіз кез келген автоматизация құрған кезде, сіз оны көшіріп алып біреуге жіберетін болсаңыз, яғни шаблон ретінде, ол осы тілде жазылады. Бұл программалау тілі, ол көбінесе айтишниктерге жақсы біледі. Мен кішігірім білемін бұны, себебі осындай автоматизация өте керек, бірақ мен өзім мысалға Java басқа да білмеймін, CSS деген мысалы білмеймін, өткен ол маған қатты керек емес. Біздің мақсатымыз яғни код жазбай автоматтандыру. Мысалға айталық, менің аты жөнім Бақдәулет, жасым 28-де, қалам Алматы, мамандығым мысалға automation деп айта салайық.
тілдер қазақша, орысша, ағылшынша жоба атауы дейді мысалға. Жоба атауы NA'ден автоматтандыру дейді, яғни бүгінгі видеоның сабағының атауы. Және белсенді дейді, true дейді, яғни актив деген сөз. Мысалы қарасаңыздар, мынау ирек жақша, ол бізде объектті білдіреді. Бірнеше мәннің контейнері мысалға. Көрдіңіздер ма? Мынау ирек жақша тұр, оның ішінде бір объект тұр мына. Мына үлкен бір объект. Мына жоба деп яғни тырнақша, кавычканың ішінде, ол аты жазылады. Мысалға мына тырнақшаның ішінде ол key деп тұр. Ол жерде аты жазылады. Және қос нүкте ол теңді білдіреді. Және тырнақша, яғни соған тиесілі мәні, value деп атады. Мынаны өшіре салайық. Так, мысалы қарсаңыздар, key мынау менің атым. Аты деген ол key, value ол бағдәулетті мәні. Дәл солай. Жасы 28-де. Яғни бұл жерде қарсаңыздар, 28 деген ол сан болып тұр. Андай тырнақша жоқ ода. Неге? Өйткені сандарға тырнақша керек емес. Егер сіздер сандарды integer деп айтады, болмаса string деп, мынау мысалға мен сияқты атымды, қандай да бір сөздерді айтады. Келесі массив, яғни лист немесе список дейміз ба? Жоқ, сондай мәндердің тізімі, яғни. Мысалға бір тік жақша қоямыз. Мысалға бір қазақша деп жазамыз, үтір қоямыз, орысша деп жазамыз, үтір қоямыз, кете береді. Мысалы одан кейін білмеймін қандай бір тілдер бар. Итальянша, білмеймін, қытайша деген сияқты. Келесі атап өтетініміз ол true false логикалық мәні, яғни бірдеңе ол шын болса true деп жазып қойасыздар, ал бірдеңе false болса false деп жазып қойсаңыздар болады. Яғни ол іске қосылып немесе іске қосылмай тұрған білдіреді. Яғни біз көп сөйлеп кеттік. Негізі біздің мақсатымыз кодты үйрену емес, автоматтандыруды үйрену, бірақ бұлсыз ол болмайды. Сондықтан егер не үшін бұл жігіт бұны бәрін айтып отыр десеңіздер, алдағы уақытта сіздер бұларды қатты түсінбесеңіздер, сіздер автоматтандыру жасап жатқан кезде қатты қиналатын боласыздар. Сондықтан кішігірім осындай 5 минут уақыттарыңызды арнап, осыны түсініп алған өте дұрыс. Яғни JSON-да қалай жұмыс жасайды дейді. NA'ден JSON қалай жұмыс жасайды дейді. Input келеді. Input дегеніміз, яғни кез келген информация бізге келіп жатқан, оны JSON объектке айландырады. Одан кейін оны node өңдейді, яғни оны ол жүргізеді, ішінде процесті айландырады, серверға жібереді, орындайды процесті, заданияны орындайды. Одан кейін ол өзінің жұмысын атқарғаннан кейін қандай да бір ақпаратты шығарады, аутпутты шығарады. Одан кейін бізге аутпут келеді. NA'ден де барлық node деректі JSON ретінде алады және JSON ретінде береді дейді. Ол түсінікті айтып өттік. Енді біз нағыз қызық жеріне келдік сабақтың, ол кәдімгі практикаға көшу. Біз сіздермен бір автоматтандыру жасайтын боламыз. Мен уже оны пландап қойдым. Көрсеңіздер болады. Біз яғни сіздер күнделікті Reels көретін жарыстар Instagramда, яғни біз бүгін бір бот жасайтын боламыз. Сіздермен бірге сілтемені, Instagramның сілтемесін алып, Telegram ботқа жіберген кезде, ол бізге Telegram, Instagramны скачать етіп береді. Видеоны скачать етіп береді. Ешқандай водяной знаксыз, ешқандай Instagram деген иконкалар болмайды. Одан бөлек оның біз қанша лайк басты, қанша адам комментарий жазды, немесе тағы не бар. Оның астында тұрған описаниясын алып алсақ болады. Және видеоны немесе қазақшаға аударып жасасақ та болады. Негізі менің мақсатым сондай болған. Қателеспесем мына жерге жақсылап қарап үңілсеңіздер, біз осында қазақша аударамыз деп жазып қойғам, GPT-4 қолдану арқылы. Бірақ біз мына жерге дейін жасаудың өзі бізге үлкен бір не береді, үйрену береді. Үйренесіздер, жақсы үйренесіздер осы жерге дейін негізінде. Егер бізде видео ұзақ кетпесе, біз қалай GPT-4-ті қолдану арқылы біз видеоны ағылшын тілінен қазақша аударуды үйренетін боламыз, яғни скрипт аударамыз, сценарийді аударамыз. Так, онда болса біз сабақты бастаймыз.
мынаны өшіріп тастаймыз. Бізде мынау қалады. When clicking execute workflow деген қалады. Бұл жерде бұның тілін мен қай тілге ауыстыруға бола ма, орыс тіліне ауыстыруға білмеймін. Бірақ ағылшын тілінде өте ыңғайлы, негізі ағылшын тілінде қолдансаңыздар. Соны мен ұсынамын, тек қана ағылшын тілінде қолдану, өйткені сіздерге жеңіл болады. Так, бірінші бастайтынымыз ол Telegram бот жасау. Яғни бізде информация, міне бір мына жерге жазбаппыз ғой, бізге информация Telegram бот Reels-тің сілтемесі Telegram ботқа келеді. Оны біз Apify деген бір платформаға жібереміз, сол жерден біз оны скачать ете аламыз. Қазір көрсетемін. Біз Telegram бот жасап алайық онда. Telegram бот жасау үшін bot father дегенге кіреміз. Біз бот жасауымыз керек негізінде. Start десек, new bot деп жазайық. New bot деп жібересіздер осылай. Қалай атын қалай қоясыздар дейді. Мен айтамын мысалға YouTube деп айтамын. Былай айтайық Reels download тикті YouTube деп қояйық. Осы менікі болады. Айтады, так. Жоқ, мынау негізі мен юзернейм жазып жүрмін, қаша. Ештеңе қылмайды. Мен аны көшіріп аламын да, осының аттан бот деп жаза саламын. Негізі анау аты болу керек еді. Ештеңе қылмайды. Так, бізге уже токен берді. Мына токенді алып аламыз. Біз өзіміздің мынауны өшіріп тастасақ болады. Біз schedule қоямыз. Schedule'да біз дейміз. Ол дегеніміз не? Қандай да бір уақытта осы тапсырманы орындап отырады. Өзі түнгі сағат 12-де тұрады. Күнде бір рет орындайды. Не бойынша? Өзінің ішкі настройкасы бойынша. Бірақ біз оны кейін өзгертеміз. Біз сосын Telegram'да жазамыз. Так, негізі send a message деген болу керек, қателеспесем. Мысалы, кез келген бір платформаға жұмыс жасағыларыңыз келсе, негізі соның атын жазасыздар. Егер шықпаса, уже запрос жібересіздер, ішінде перекос жібересіздер. Бізде бүгінгі сабағымызда Telegram'мен жұмыс жасаймыз, сол үшін Telegram бізде бар. NIDM ішінде. Telegram'да жазған кезде үстін басамыз. Оның ішінде actions деген ноуттың түрлері болады. Бізге send a message деген керек. Send a text или send a text message деген керек. Осын аламыз, бізге select credentials дейді, яғни өздеріңіздің нелеріңізді токен немесе қандай да бір дос беріңіздер деп тұр, бұл айтқанда access токенді мысалға біз қоямыз, жаңағы токен мына жерден көшіріп аламыз. Осында қойдық, save деген басамыз, болды, түк қиын емес. Бізде уже мына сақтамай қойсаңыздар болады, өздеріңізге байланысты. Бізде уже бар, credential бар. Біз жібереміз дедік. Енді chat ID керек дейді. Chat ID керек дейді. Так, біз бірінші мұнда мынаны кішкене өңдеп аламыз ба, Біздің ботымыз міне мынау. Мына кірсек болады. Кірейік, стартты басайық. Старт келді, ештеңе жасап тұрған жоқ пока что. Біз былай жасайық та, бірінші Telegramға кіріп, осының ішіндегі бір триггерді алайық. Осының ішінде триггерлер болады. Ona message деген керек бізге. Өйткені бізде chat ID-ді қоймыз керек. Осыны аламыз. Осы жерге біз өзіміздің credential таңдадық. Мынаны бастық. Біз уже алдық, міне. Біз мынаны былай жасайық, пока мынадан алайық. Меха қояйық.
біздің чат ID ол мына жерден іздейміз. Не көрдіңіздер ғой, мынау Telegram Trigger деген ол нені күтіп отырады, бір қандай да бір сигналды күтіп отырады. Мен басқан кезде ол бір сигналды күтіп отыр. Мен жаңа старт бастым ғой, осы сигналды алды да ол. Оның данныйларын меха JSON-да шығарып берді. Мысалы, схема ретінде көрсеңіздер болады, схема түрінде, мысалы, table-да көрсеңіздер болады, кәдімгі Google Sheet сияқты. Немесе JSON тілінде көрсеңіздер болады. Жаңағы көрсеткен формат, сіздермен бір үйренген, мысалы, update деген ол, update ID деген ол key, мынау бізде value да. Бізге керегі бұл жерден chat ID, ол міне мынау тұр. Так, бізде chat ID-ді алуымыз үшін мына жерден chat ID-ді былай ұстап тұрасыздар да, мына қоя саласыздар. Ең оңайы осы. Бірақ өздеріңіз қолмен жазсаңыздар болады. Мысалға, мына былай екі мынандай атнет ерелек жақша, сосын долларының несі, сосын JSON message одан кейін точка не бар, from .id, осылай жазсаңыздар да болады, бірақ сіздер бұлай жазбайсыздар, өздеріңіздің уақыттарын сақтау үшін. Егер осындай жазатын кездер болып қалады, яғни мына жақта жоқ болып қалады, сол кезде өздеріңіз жазасыздар. Ол кезде білмесеңіздер GPT-ден сұрасаңыздар. Ең жақсысы сол. Текст дейді. Қандай текст жібереміз дейді? Ешқандай текст білмейміз. Бір бәлкім. Басайық. Қарсаңыздар, мұнан бізге сообщение келді. Мысалға, старт бастым, маған 11 деген. Мен жаздым, мысалға, мен 11-ді жібер дедім. Ол 11-ді бізге жіберді. Енді бізде this message was sent automatically with NI-дан деген бар. Оны бізге керек емес алып тастауымыз керек. Оны қалай алып тастаймыз? Мынаны басамыз. Append NI-дан attribution дегенді алып тастай саламыз. Просто так. Болды. Түсінікті. Енді бізде ана сообщение жазған кезде ол нені жібермейтін болады. Біз schedule-ды орындай алады ма екенбіз? Жоқ, бізге schedule керек емес екен. Кешірім сұрайын. Бізге schedule керек емес. Өйткені біз өзіміз сілтеме жіберген кезде ол сразу орындау керек. Так, онда осылай қалады. Біз сенді текст дедік қой. Біз енді келесі телеграмға кіреміз. Бізге керегі біз алған кезде біз оны сразу Apify-ға жүрсек болады. Біз сразу сіздерге Apify деген не екенін көрсететін болайын. Мұнда Apify-ға кірейік, мектен ашылсақ аккаунт. Apify деп басамыз. Бұл үлкен marketplace. Бұл жерден сіздер өздеріңіз не сатылсаңыздар болады. Кез келген. Мысалға, TikTok scraper, TikTok парсер сатып алсаңыздар болады, Instagram парсер сатып алсаңыздар болады. Төлесі, кішкене ғана ақша төлейсіздер. Мысалға, білмеймін. Amazon scraper, Facebook post scraper, Facebook'тың посттарына парс етеді. Бізге керегі анау Instagram scraper деген, Instagram посттарын парс етеміз. Бізге аккаунт жоқ, аккаунт ашамыз новыйдан. Бұның бір жақсы жері бұл тегін, яғни $5 ай сайын сіздерге не береді? До $5 не береді, кредит береді, соны қолдансаңыздар болады. Және ол $5 өте ұзаққа жетеді, так что ойнай қойыңыздар. Ана истыра берсін, ештеңе алмайды, маған қатты маңызды емес. Бүгінгі сабақ үшін көрдіңіздер ғой, уже даже бізге 5 емес, жоқ $5 бізге usage берді, қолдан аламыз. Бізге міне көріп тұрсыздар ғой, Apify Store-да уже Instagram деген бірінші шығып тұр. Бірінші топ 10 қанша? 8-ге келіп тұр. Өз осыны таңдаймыз. Біз осы жерден JSON деген форматқа өтеміз. Осыны көшіріп аламыз. Міне мынау бізге керек болады. Так. Одан бұрын біз қандай видеоны ағылшын тіліне қазақ скрейп жасаймыз деген сұрақ қой. Давай біз Instagram-ға өтейік.
менде бір видео бар еді, мынау кісінің маған нелер ұнайтын, видеолар ұнайтын. Осы кісінің бір видеосын жүктеп алайық, ашпай жатыр, күтейік. Соңғы шыққан видеолар қандай екен? Мынау қандай? But have you ever thought why it's .md? Осы видеоны жүктеп алғымыз келеді дейік, сілтемесін алып аламыз. Мысалға, мына жерден сіздер өзіңіз қолмен жүктесеңіздер болады. Басайық, нере қойдық, немесе көп қылып жазсаңыздар болады, бізге тек біреу ғана керек. Так, осы жерде run деген басамыз, яғни start деген басамыз, save and start басамыз. Күтейік, міне көрдіңіздер ме, starting run дейді, басталды. Яғни әрекетті бастады, action'ды бастады. Күтеміз, осы жерде output пайда болу керек. Күтеміз. Дәл мен көрсеткенде жасап отырсаңыздар, басында түсініксіз болуы мүмкін, бірақ көрсеткенде жасаңыздар, сіздерде де тура осындай результат шығады. Ешқандай ақша төлемейсіздер. Мен де ешқандай ақша төлеген жоқпын. Сіздердің көздеріңізше аккаунт аштым. Әнейден де Apify'дың ішінен де. Мені output мынау бізде. JSON форматта көрсеңіздер болады, өте мынандай ұзақ. Яғни қарсаңыздар, мына жерде caption деген ол description, яғни описаниясын шығарып берді бізге, ID-ін шығарып берді, мысалы input URL-ына біздің берген сілтемеміз, одан бөлек комментардың саны 26 адам комментарий жазған екен. Мысалы ең алғашқы комментарий ол very good болған, latest comments дейді, ең соңғы комментарийда ол very good болған. Кім жазды? Мына аты тұр, кім жазған, қашан жазды, қай уақытта жазды. Ол комментарийға қанша адам reply, яғни жауап берді. Барлық информация көрініп тұр, бізде өте көп информация бар. Бізге ол информацияның көбісі керек емес. Мына комментарийлар, адамдардың жазған комментарийлардың информациясы бізге ол керек емес. Мысалы display URL деген бар. Яғни обложкасының суретін аламыз. Одан кейін видео URL дейді. Видео URL-ға кіретін болсақ, ол видеоны біз көре аламыз. Every repo has a readme, but have you ever thought why it's .md? Осы видеоны берді, мысалы, қарсаңыздар ешқандай не жоқ, иконка жоқ Instagramның. Біз осыны басып, save video as дегенді басып, скачать етесіңіздер болады. Бірақ біз бұны қазір автоматтандыратын боламыз. Telegram бот арқылы. Мына жерде барлығын көрсеңіздер, мысалы location name дейді, мысалы Филадельфия, Пенсильвания. Бұл Филадельфия, Пенсильванияда салынған екен. Қандай, мысалы owner full name дейді, /studio, кімге тиесілі. Ownerдің ID дейді, яғни Instagram ID. Музыкасының информациясы, мысалға өзіндердің музыкасын қолданғанда, егер басқа бір тренд тауып отырған музыканы қолданғанда, осы жерде тренд тауып отырған музыканың ID тұрушы. Жаңағыдай көрсеңіздер, is comment disabled false, яғни жаңағы өткен true false-та сіздермен бірге қараған. Болды, осы информацияны біз осының ішінен бізге ең керегі ол мынау ғана видео URL. Осыны біз қазір алып алатын боламыз. Так, осы сілтемені көшіріп алайық. Біздің өзіміздің неге өтейік. Мына жерде ортасында плюс деген тұр, соны басайық. Мына жерге Apify деп жасайық. Осылай мен, Apify кіреміз. Осы жерде run an actor and get data set деген бар. Ол яғни бұлар actor деп айтады. Actor деген кәдімгі автоматизация деген сияқты. Яғни бір нені бұлар actor деп айтады. Мына install node деген бар. Install node басу керек. Өйткені бұл өздерінің native емес, өздерінің жасап қойған емес. Қателеспесем. Installды бастық. Apify'ды қайтадан іздейік. Біз жерде run an actor and get data set деген бар. Яғни жаңағы actor'ды мынау бізде ол actor деп аталады. Осы парсерді, Instagram парсерді іске қосады және данныйды алады. Бізге осы жерде ең алдымен
credentials яғни токен алуымыз керек болады. Токен қаяқтан аламыз? Мында кіреміз, settingsқа кіреміз, осы жерден API integrations деген басамыз. Осы жерден сіздерде мынау токен береді, неде біз new токен деген басамыз. Мысалы set expiration date дейді. Мысалға мен айтайын, ертең уже өшіп кетсін деп айтайын. Description керек емес. Limit token permissions керек емес. Create деген басайын, я. Мен мынаны жүктеп алдым. Не үшін мен expiring tomorrow деген қойдым, себебі уже бұл маған керек емес. Яғни ол ертең уже істемей қалады. Бірақ өздеріңізге келген кезде оны қоймақ қойсаңыздар болады. Так, өтеміз мұнда. Жаңағыдай, тура телеграмдағыдай жасаймыз. Кіреміз. Мына жерде екі жолы бар. API key немесе auth2 деген. Auth2 деген бассаңыздар аккаунттарыңызды қосыңыздар деп шығады, connect деп шығады. Соны басасыздар. Болмаса API key деген бар. Біз API key таңдаймыз. Біз мынаны қоя саламыз, болды, save басамыз. Міне бізде қосылды, жасыл жанды. Шығамыз мұнда не? X басамыз. Мына керек емес, сақтамай қоямыз. Егер парольді ұмытып қалам, жоқ, токендерді ұмытып қалам, керек десеңіздер сақтап қойыңыздар. Так, мына жерде баспайсыздар актор дегенді, уже біз басып қойдық, таңдап қойдық. Run an actor and get dataset дегенді біз уже таңдап қойдық. Басқасын баспайсыздар. Егер керек болса, осы жерден ауыстырсаңыздар болады. Қандай note керек екен? Recently used actors дейді. Яғни соңғы қолданған акторлардың біреуін таңдаңыз дейді. Соны таңдаймыз. From the list дейді. Давай біз айтайық by ID деген басамыз. Болмаса by URL деген басасайық. Сіздерге оңай болсын. Мына жаңа акторға кіреміз. Біздің акторымыз қайсы? Так, менің Apify. Мен actors дегенге кіремін. Ол жерде сіздер соңғы қолданған акторды, яғни парсердің несі тұрады, сілтемесі тұрады. Мына басасыздар. Яғни осы сіздердің сілтемелеріңіз input дегенді алмай ақ қойыңыздар. Input'тан былай қарай көшіріп алыңыздар. Өйткені ол input деген басқа не? Path. Жол, путь. Осы жерде fix және expression деген бар. Fix деген ол просто текст. Оны осы сіздерге керек емес. Көп жағдайда сіздер expression басасыздар. Өйткені expression бір жақсы жері ол екеуіне де жұмыс істей береді. Expression деген жерде сіздер көбінесе код жаза аласыздар. JSON деген жерге жаңағы біз жаңағы формат, жаңағыны көшіріп аламыз. Мынаны көшіріп аламыз болды. Яғни әр актордың, яғни әр парсердің өзінің JSON expression болады, яғни өзінің осындай код түріндегі input форматы болады. Соны біз мұнда қоямыз. Expression деген таңдаймыз тағы да. Мынаны өшіріп тастаймыз да, басамыз. Мына кнопканы басаңыздар үлкен қылып көрсетеді. Мына output көрінеді. HTML, Markdown деп көрсеңіздер болады. Бұл қатты маңызды емес, бізге текст ретінде көріну керек. Timeout керек емес, memory осылай тұра береді. Тиіспейсіздер. Ол онсыз да әдемі, тиіспесеңіздер де. Так, мынаны біз пока что өшіре тұрамыз. Бізге бұл қатты маңызды емес. Енді мынаны қайттан басамыз. Мынаны басқан кезде бізден информация күтеді. Былай жасайық, біз мынаны көшіріп алайық. Мынау біздің жаңағы Instagram'ымыздың сілтемеміз. Бұл аяқта қойылып қалған еді. Мынаны өшіріп тастайық пока. Бос тұрды мынау. Біз мынаны қайттан execute workflows деген басайық. Енді біздің Telegram ботқа барайық та execute workflows деген басқан кезде мынау триггер не істеп жатыр? Біздің немізді күтіп жатыр. Біздің сигналымызды күтіп жатыр. Барайық та біз оған сигнал берейік. Мен айтам, брат, мынау видеоны скачать етіп бер деген сияқты. Жібердім мынаған, сілтемені жібердім. Міне ол уже мына бірінші ноутты дұрыс орындады, информацияны қабылдады, бірақ мынау орындалмайды. Неге? Өйткені мына жерде бізде информация дұрыс емес, input дұрыс емес. Inputты дұрыстауымыз үшін бізге осы жерде келген нені алуымыз керек? Видеоны сілтемесін алуымыз керек. Ол видеоны сілтемесі мына қарсаңыздар, мынаны басасыздар. Сол кезде үлкен болып ашылады. Сол жақтан сіздерде келген информация көрінеді. Келген информацияның ішін текст деп біздің сілтемеміз көрініп тұр. Осында былай кнопканы стап басып аласыздар да сырғытып апарып, мынау екі тырнақшаның ішіне қоя саласыздар. Сол кезде ол JSON expression ретінде жазылады. Яғни доллардың
иконкасы несі, то есть белгісі json.message.text. Міне ол мына көрінді. Көрдіңіздер ма? Мұны бізге output маңызды. Output осылай көрініп тұру керек. Яғни ол не деген сөз? Сіздер әрдайым әртүрлі видео жібересіздер ғой, сол кезде мынау әрдайым сақталады да, бірақ output бізде әрдайым өзгеріп отырады. Execute steps деген басамыз. Басқан кезде ол не істеді? Мынау ғана ноутты орындады. Ол өйткені орындап қойды, мынаны орындамай, тек мынаған ғана ол execution жасап жатыр, яғни осыған ғана жұмыс жасап жатыр. Сосын бізде freeze деген бар. P-ді бассаңыздар, ол freeze болып қалады. Кәдімгі P деген кнопка бар ғой, латын әрпіндегі. Соны клавиатурадан бассаңыздар, ол freeze тұрып қалады. Қазір мен мынаны freeze қойып қоямын, өйткені мен қайта-қайта мынаяқтан execution workload баса бергім келмейді. Мынаны freeze қойып қоямын. Болды. Ол информацияны сақтап қалды. Жаттап ал. Так. Бізде тура жаңағы информацияны шығарып берді. Біздер жаңа көрсеттім ғой. Мысалы, runs дегенге кіресіздер, жаңағы парсердің уже екінші рет жүргізген, көресеңіздер болады, соңғысы. Біріншісі, екіншісі, екеуі бірдей, өйткені. Мына қарсаңыздар, NA-ден деп тұр, origin деген жер. Яғни источник деген сөз. Источник қаяқ, NA-ден, источник қаяқ web. Біз мына web через NA-ден жасадық. NA-да JSON деген бассаңыздар, тура осы информация мынаяқта output болып шықты бізде. Көрдіңіздер ғой, schema деген бассаңыздар, әдемі қылып көрсетеді просто. Table деген көбінесе ыңғайсыз негізі көзге. Былай көрсеңіздер болады, как не ғой, Google Sheets сияқты неге жазып береді. Table-ға жазып береді. Осыны көшіріп алып, Google Sheets-қа қойсаңыздар, Excel-ға қойсаңыздар, кәдімгі клеткаларда тұрады. Бізге ыңғайлы сол JSON. Так. Біз енді мынаны алдық қой. Енді біз видеоны скачать етіп аламыз керек. Бізде ол видео қайда? Видеоның сілтемесін осы жерден алып аламыз керек. Мына жақтан көре салайық, сразу видеоның атын көре салайық. Сіздермен бірге біз if деген ноутты қолданатын боламыз. If жоқ басқа бір. Video URL деген бізге керек. Video URL деген бізге керек осының ішінен. Біз қазір бізге бір ноут керек, скачать ететін ол сілтеме. Бізге HTTP request жасауымыз керек болады, қателеспесем. HTTP request деген ноутты ашайық. Біз былай жасайық, короче. HTTP қолданамыз осы жерде. HTTP-ға кіреміз. Біз айтамыз. Осы жерде сіздер кішкене код жазуларыңыз мүмкін сондай. Мен әзір түсіндіріп жаза салайын, видеоны өткізерім. Мына жерде қарасаңыздар, мен былай айттым, менде бір видео бар, FFI-дің ішінен алдым. Және мен оны қалай скачать етем, және оны Telegram-ға жіберемін деп сұрадым. Сіздер егер бірдеңе білмей қалсаңыздар, осылай сұрасаңыздар болады. Осылай жібересіздер. Ол қазір сіздерге қалай екенін айтып береді. Мен ағылшын тілінде жаздым. Себебі сол ең оңай сол болып тұр. Өйткені менде орысша клавиатура жоқ, қазір қиналып кетемін, онымен жаздым. Так. Мына сілтемені аласыздар дейді. Осы жерде көрсеңіздер, мысалы, келесі дейді, яғни HTTP request жасаңыз дейді. Яғни мен осыған айтамын да, осыған сұраймын. Осының маған кодын жібер деймін. Мен жіберем. Қазір ол маған осының несін жібереді. Curl деп айтсаңыздар, сразу түсінеді. Яғни мен осылай жазсаңыздар, curl деп. Осындай request жасаған кезде, запрос жасаған кезде интернетке
сол кезде осындай curl қолданасыздар. Жоқ. Бізге керегі мынау ғой бізге керегі. Осы керек бізге. Міне. Осы керек. Осыны аласыздар. Осы жерде import curl деген басасыздар да, мына қоясыздар. Import деген басамыз. Осы жерде біз ауыстырамыз, мынау сілтемені ауыстырамыз. Мынаны бір-бірінен жалғаймыз. Мен зарядым өліп жатыр. Қазір видеоны тоқтату керек болады. Осы жерден жаңағыны тауып алайық. Ең астында еді ғой. Міне видео URL дегенді қайда тұр екен бізде? Міне мына URL-да өшіреміз де. Видео URL дегенді ұстап аламыз да, апарамыз да. Мына жерге URL деген жерге қойылмайды. Не үшін? Мен өйткені фиксті тұрып қалды, сол үшін expression ауыстырамыз. Мына қайттан апарамыз да, қоямыз. Сосын execute step деген басамыз да, outputты күтеміз. Сол шынымен де бізге данныйды берді ма? Берді. View деген басамыз. Every repo has a readme. Жаңа But have видео. you ever thought why it's done? Енді схемаға қайттан өтейік. Жоқ. Binary-ға өтейік. Бізге binary-ға шығарып берді. Download деген кнопканы бассаңыздар, ол сразу скачать етіп алады. Ол маған керек емес. Егер бассаңыздар, болатын басам, скачать етіп алды. Mix бассаң керек емес. Так, мен іште бір көш жасадым, дұрыс жасадым. Мен қайттан ана приза қойып қоямын. Болды, Біз мына 3 стептен өттік. Енді біз не істейміз? Осыны біз Telegram-ға жібереміз. Telegram-ға жіберу үшін бізде мысалы жақта ол get файл деген қателескен ноутты қолдану керек болады. Өйткені уже мына жақта бізде ChatGPT бізге оны бізге айтып өтті деп ойлаймын. Жоқ, айтып өтпеген екен, бірақ біз өзіміз Telegram-ға өтейік. Send a file деген болу керек, қателеспесем. Send a video деген бар екен. Send an audio file деген бар екен. Давай send a video деген басайық. Так, мынаны өшіре салайық пока ортасындағы. Connection-ды қосайық. Осы жерден binary file дегенді yes деп қоямыз. Және мына жерде data деп тұрады. Және execute деген басамыз. Бізге chat ID керек дейді. Chat ID тауып алайық. Chat ID-ді қаяқтан табамыз? Біздің мына жерде схемаға, JSON-ға қайсына өтсеңіздер де, input деген жерде сіздердің бұрынғы ноуттарыңыз тұрады. Осы жерде trigger, Telegram trigger-ға кіресіздер, ID деген тауып аласыздар. Chat деп тұрады, чаттың астында ID деп тұрады. Соны ID деген ұстап аласыздар да, мына қоясыздар. Қойылмайды, себебі неге? Болды, қойылды. Міне. Енді қайттан execute басамыз. Так, бізде мына видео mp4 деп тұр. Соны негізін негіз қою керек. Қайттан басайық. Міне кетті. Көрдіңіздер ма? Бізге мына сілтемені жібердік. Ол бізге мына жіберді, болды. Әдемі болып тұр. Біз давай былайша қосымша бізге ол description жіберсін да. Еще плюс тура осылай сенде видео болса, осы жерге кіресіздер. Telegram деп жазасыздар. Send a message деген тауып аласыздар. Send a chat message, send a text message, бәрібір бізге text message керек болады. Осы жерден сіздер HTTP request емес, run an actor and get data set деген ноутқа қайттан өтесіздер. Яғни біз бұрынғы ноуттар, осыдан екеу бұрынғы ноутты шақырып жатыр. Осы жерден біз description деген тауып алуымыз керек. Caption деген, description емес caption деген. Осы жерде expression қосып қоямыз да, мына caption деген ол описаниясы. Ой, бұл chat ID екен, ол кешіріңіздер, оны алып тастайық. Chat ID-ді қоюымыз керек, қазір chat ID-ді қоя саламыз. Message деген жерге бүйтіп жазайық. Here, сағына бүйтіп өздерін жазсаңыздар болады. Expression-ды басып қояйық. Here is your, білмеймін, caption,
Бұлай қоямыз. Ерге біздің captionның нескен сілтемесін тарс қоямыз. Болды. Бұл caption шығады. Бізде бассаңыздар сізге нені көрсетеді. Міне, output осылай көрінеді сіздерде. Телеграмда осылай көрінеді. Және тура осылай видеоға да жазсаңыздар болады. Here's your video деп ше. Қателеспесем болу керек ондай. Message деп тұр. Chat, file жоқ. Мына жерде caption деген таңдайсыздар да. Жазсаңыздар болады. Here is your video мысалы, Видеоны жіберген кезде солай орындайды. Және мына жерге бізге chat ID қою керек. Chat ID-ді жаңағы жерден қайтадан алып аласыздар. Мына жаққа кіресіздер. Chat ID деген жерге мынаны қоясыздар, Мен дұрыс қойдым ба? Дұрыс қойдым. 55 деп аяқталу керек. Біз қарап тұрсаңыздар, сіздермен бірге уже почти Telegram ботты жасап біттік. Давай менен өшіріп, жоқ, бұл тұра берсін. Давай, execute деген басайық. Мына екеуі үшеуі фризда тұрған соң, бұл үшеуі орындалмайды, мына екеуі сразу орындалады. Басамыз. Бізде бір проблема бар дейді, көрейік, қандай проблема екен, ашып көрейік. Біз бірдеңе ұмытып кетсеңіздер. Text дейді. Chat ID, message ID. Мына жерге мынаны біз бұлай қоямыз. Мен шатасып кеттім, тағы да бұл жерге text кетеді. Мына бұл message ID болады. Яғни message ID-ға біз жаңағы бізде қазір send text message деп тұрды ғой, Бізден ашты message-тің несі бар ғой деймін. ID міне. Мынаны аламыз біз. Мына бізде chat ID. Орындап көрейік. Қателіктер болса қайтадан бірге шешеміз. Неде қателік бар? Бізде chat ID қате. Біз chat ID наяқтан алымыз керек еді. Бізде message ID қате болып тұр. Chat ID дұрыс негізі. Жақтары сол болған. 55 деп аяқталады. Міне, message ID 5 деп тұр екен мұнда да. Так, мұнан басасайық, басайық қайттан. Бізде бірдеңе қате, message ID қате. Түсінбей жатырмын соны. Сенді басқа нені қолдану керек ау деймін бізге. Қазір Telegram ID. Send. Қателеспесем, мен ұмытпасам, осыны қолдануымыз керек. Telegram'да жазамыз. Сосын send деп жазамыз. Send a text message деген мұнда қолдандық біз. Send message. Біздің file. Send message деген таңдауымыз керек. Бізге edit message. Text деген таңдап қойыппын. Кешірім сұраймын, бәсе мен сол үшін шатасып отырмын. Өйткені бұл айтады, яғни ананы өзгертеді, бірақ қандай да бұрынғы текст өзгертеді ол. Send message таңдаймыз. Уже бізде жаңа chat message ID керек болмай қалады, яғни message ID деген қандай да бір тұрған, сол жердегі жіберген текстің ID-і. Таңдадық. Қайттан execute басқан кезде уже бұл орындалу керек. Telegramға барайық. Міне, here's your video, біздің видеомыз. Here's your caption, біздің captionымыз. Мына жерде мынаны алып тастауды біз білеміз. Мына кіремізде.
мынаны басамыз да append деген жерді қосып NI'den дегенді өшіріп тастаймыз. Мына жақтан дәл солай өшіріп тастаңыздар болады. Бұл жақта жоқ екен. Болды, біздің негізгі автоматизациямыз дайын. Қазір оны лайфта шығаратын боламыз. Мына үшеуін таңдаймыз да қайтадан P-ді бассақ, фризден шығып кетеді. Осы жерде өздеріңіз атын қойып шықсаңыздар болады. Мынаны басасыздар, rename дейсіздер де білмеймін бір ат жазып қоясыздар, мысалы get video деген сияқты. Мен қатты rename жасамаймын, өздеріңіз кейін видеоны қарап, осы автоматизадан жасап болғаннан кейін өздеріңіз rename жасап шықсаңыздар болады. Так, біз қазір publish деген басып, осыны жарыққа шығаратын боламыз. Publish деген басамыз. Версиясы осылай тұра берсін, бізге қатты маңызды емес. Got it деген басайық. Бізге айтады, сен error notification қоясың ба дейді. Мен бассам, осы жерде save деген басып қоямын бұл. Яғни кім арқылы жасалды, ол мен арқылы жасалды. Андай нәрсе бар негізі. Error trigger деген бар. Осы, яғни қандай да ошибка болса, ошибканы жібереді. Сол жерде email деген басып, өздеріңіздің send email деген басасыздар. Send message осы жерге сіздер credentials жазасыздар да, тура жаңа қарай жасайсыздар. Бірақ бұл кішкене күрделірек болады, бірақ бұл жерде оңай түрі болу керек қателеспесем. Sign in Google деген бар, баса саласыздар, кіреді. Одан кейін жаңа поштаны енгізесіздер өздеріңізге керек, сол кезде қателік болған кезде сіздерге жіберіп отырады. Бұл қазір publish'ты басып қойдық, бұл бізде мынаны атын жазбадық, негізі атын жазып қоюларыңыз керек, білмеймін. Telegram бот. Бот деп жазайық, мысалға бот Reels деп жазып қойып пока что. Біз өзімізге түсінікті болсын. Save деген басамыз. Міне, мынау publish деп тұр, жасыл жанып тұр, яғни бұл live, яғни бұл жұмыс жасап тұр. Мына ботты қазір кез келген адам кіріп, сілтеме жіберсе, кез келген мысалы мынау видео емес. Давай айталық, мынау видеоны алайық та. Қайтадан жіберейік па? Чаттың бәрін өшіріп тастайық. Мына жақтан өшіріп тастайды деймін. Қалай өшіріп тастайтынын мен ұмытып қалдым. Маңызды емес. Қайтадан жібереміз. Күтеміз. Қазір бұл API-ға запрос жіберіп жатыр. Бұл бізге бұл видеоны жіберу керек. Мына жақта кірсек болады. Орындап жатыр ма заданияны? Артында, яғни бэкэндте орындап жатыр ма? Қазір көрейік. Орындады. Бізге жіберді, көрдіңіздер ме? Жаңа видеоны жіберді. He built Uber, got kicked out by his own Uber investors, туралы видео ма? and disappeared for 8 years. Міне біздің видео, мынау соның несі, капшнында. Қарасаңыздар, өте оңай. Осылай жасасаңыздар, сіздер тура осындай бот аласыздар. Ары қарай өздеріңіз әр кнопканы басып, уже зерттеп көрсеңіздер болады. Ең алғашқы видеоны, ең алғашқы өздеріңіз автоматизацияларыңыз өте қиын болады. Соны жасағаннан кейін екіншісі оңай болады. Дәл солай сіздер бір 3-4 автоматизация жасағаннан кейін ол NI'ден курсы керек те болмай қалуы мүмкін. Солай үйреніп алсаңыздар болады жалпы. Жалпы бүгінгі сабақ ұнаған болса, көп рахмет қарағандарыңызға. Және алдағы уақытта бұдан да көп видеолар түсіретін боламын. Мысалға бұған қосымша NI'мен қалай басқа да интеграция жасауға болады. NI'ден басқа да альтернативтері қандай, және олармен қалай жұмыс жасайды, қандай автоматизация жасауға болады. Білмеймін, қалай басқа да өзімнің үйренген ақпараттарымды осы YouTube каналға салып отыратын боламын. Егер видео ұнаған болса, лайк басып тіркеліп кетіңіздер, және сұрақтарыңызды комментарияға жазсаңыздар болады, мен міндетті түрде жауап беремін. Енді кешірім сұраймын, бұл жерде GPT-4-ті қолданып аударамыз дедік, бірақ оған уақыт жоқ. Келесі видеоларда көрсетуім мүмкін. Болмаса өздеріңіз челлендж ретінде орындап көрсеңіздер болады.